Осы аптада кәсіби мерекемізді атап өттік. Мұқым мұсылманның мейрамы Құрбан айтпен қатар келген журналистер күнін тойладық. Біріміз пәтер алып, біріміз ақшаға кенеліп, біріміз мақта өстіп, біріміз төсбелгі тағып қарық болдық. Бірақ біз үшін ең үлкен марапат қашанда сөз бостандығы. Тілге тұсау болмаса таш жарамыз. Қаламмен қамал бұзып, сөзбен сауыт тескен тілшілердің билік ұртын майлап, тілін байлап қоймаса деген тілек. Ешбір марапатсыз-ақ, орден медальсіз-ақ айтқан сөзі күллі қазақтың ұранына айналған ұлыларды ұмытқан жоқпыз. Амангелді Сейітханның жеңісті күндерде жолығайығы, Бейсен Құранбектің қарекет түбі берекеті, Нұртілеу Иманғалиұлының бай қуатты болайығы, батаға бергісіз бүтін бір тілек болды бүгінде. Ал мына біз келе жатқан кең жол қазақ дикторларының мектебін қалыптастырып кеткен Әбдірәлі Бөлебайдың жаңа замандағы теле жүргізушілерге салған даңғылы. Папаларың қандай әке? Не айта аласың папаңды? Әкең қандай адам? Жауһар қыз таспаға түсіп қалған дәл осы видеоны әлі мың қайтара қарайтын шығар. Журналист үшін ең үлкен награда бұл халықтың ықылас ниеті, ол жұрттың саған айтқан рахметі. Оны сен естімеуің де мүмкін. Оны сен оқсылерді көрмеуің де мүмкін. Көрмесең де, естімесең де елдің ыстық ықыласы батамен жетеді. Марқұм жайлы жаман сөз айтпайды дейді ана қазақ. Бірақ айтайын десең де, Бейсекең жайлы жаман сөз жоқ, ол артынан жақсы із ғана қалдырған. Бір ауылдасы болатын тұрақты түрде келіп, ол кісіден айына бір ақша алып кетеді. Болмаса үйінен ақша алып кетеді. Жұмысқа болсын да күтіп отырады. Холда Бейсекең кіріп келе жатқан кезде, ана кісі тұраса ұмтылады. Бір күні екеуміз кіріп келе жаттық. Ана кісі мынандай жерде отыр екен. Ой деп бүйтіп орнынан тұра берді. Бейсен аға қалтасынан жаңағы әмиянын шығырып ақша санай бастады. Амандаса салды, қолына бір 30 мың теңге ма ұстатып салды. Анау жақсы-жақсы етті кетті. Бұл эфирден тыс жасаған жақсылығы, ал көзі қарақты көрермен көк жәшіктен Бейсен ағаның жақсылығын көп көрді. Жоғын жоқтап, мұңын мұңдап алаштың әлсізге жақ боп әлділермен таласты. Мұны бәрі білет. Білмейтін бір нәрсе, Бейсен Құранбек айкидоның қазақтан шыққан алғашқы қара белбеу иегері. 95 жылдан бастап осы айкидо өнерімен айналыса бастады. Биранкай айкидо саласындағы бекен алғашқы қара баланың бірі, қара домалақ өзімізді қазақтан шыққан. Бейсен Құранбектің өмірден озуына байланысты бүкіл әріптестеріне, отбасына, туған туыс жекжат жұрағатына, жалпы телекөрермендерге, жалпы қазақ жұртына ата жолыменен көңіл айтамын. Орны толмас қаза болды деп ойлаймын. Рас, орны толмас қаза болды. Нұртілеу ағаның да тау асқанына 2 жылдан асып барады. Қош келдіңіз аға. Вальс. Етті ендеше. Қазақ телевизиясының джентльмені келіп отыр бүгін студиямызға. Рахмет. Кеше ғана сияқты дед, бүгін естелік. Нұртілеу ағамыздың бала кезіндегі аты Атағаз екен. Кіріп келгенде ол шынымен де үлкен бір топтың ортасында көзін кімге түседі? Нұртілеу ағаға түседі. Бала кезімде мені шалдың баласы деді. Ал кейін өздеріміз, яғни патша көңілді көрермен, құрдастар деп атады. Ақиқат, көкпар, бетпе-бет, көршілер тіпті, діңгек деп те атадыңыздар. Қазір сыртымнан заң сөйлейтін дейтінін де естідім. Бұл баға. Бұл үлкен бағалау. Эфирден сұсты, қаһарлы көрінетін Нұртілеу ағаның жанын жарынан артық ешкім білмес. Енді елдің көп айтады ғой, қатал деп. Эфирде де сұсты деп, иә, мінезде бар, болды. Бірақ оның ашуы, әгер шай үрімі кепкенше дейді ғой. Негізі ондай адам емес, жүрегі нәзік. Мен айтам ғой, ол телевизордан қарап отырып, үндінің киносын көрсе, жылап отырып көретін де. Сіз бен біз білмейтін тағы бір дүние, Нұртілеу ағамыздың 100-ден аса өлеңі бар екен. 70-ке келгенімде кітап қылып шығарамын деп жүргенді. Бірақ арманы орындалмады. Бұл да бір өкініш. Енді өкініш қай жерде? Мен 2002-ден кейін ба репортаждарды жүргізбеппін тікелей. Иә, Олимпиада қатысқан тілші ретінде екеуі екі бөлек дүние ғой. Біреуі комментаторлық, біреуі жарыс журналисі. Сол кейде ойлап қоямын, мүмкін сол жақта тағы бірдеме берер ме едім, не болмаса. Енді
өкініш сол маңда да. Өзекті өртеген өкініш ақша емес, байлық, атақ емес, журналистикаға деген адалдық қой. Соңғы жылдары әбекең де шығармашылық жағынан теперіш көрді. Әбекеңнің құнын білмейтін азаматтардың ортасында жүрді. Өкінішке қарай. Осы жерде көретін мен қазмедиада. Көзі қанталап кеткен, қан қысымы жоғарылайды. Көңілі жоқ. Не істеп жүрсің, Әбекең десем. Осылай балалардың қатесін тексеріп, ұстаз болып жүрмін дейді. Енді ол жаман жұмыс деп айта алмайсың, бірақ сол Әбекеңе лайық бектік беді. Әбекеңе лайық тұғыр меді. Лайықты тұғырды башылық бермегені мен... Қазылардан халық мұқты. Халықтың жақындарының бағасы жоғары. Балаларды кітап оқуға бейімдеді. Ұлттық энциклопедияның бүкіл томын үйге әп келіп, осыдың оқыңдар кезілген жерінен сұрайым деп айтатын. Әкемді қалай өлді деп айтасың? Егер артына өлмей тұғын сөз қалса. Рас, жақсының аты өлмейді. Амангелді ағаның орнын басып, Жұбаныш деген немересі өмірге келді. Ұрпақ солай жалғасады. Айтуға оңай болғанмен бұл фәни жалған. Аз ғана ғұмырда бай қуатты болайық. Жеңісті күндерде жүздескенше. Телевизияның тарихындағы осы портреттер галереясындағы төрде тұратын есімдер, тұлғалар осы азаматтар. Әсем Изатқызы, Айна.